Ереул атқа ер салмай, егеулі найза қолға алмай, гелик мініп жер шалмай, ердің ісі бітер ме? Баршаға ассалаумағалейкум! Бұл теріс драйфна! Астыңда қандай дөңгелек, сұрысымды дүңгі көбілей қасыңда, жетістік менің көлеңкем, артымнан қалмай келет, айда бармасам да. Сәлі! Фейспалм, өтірік парктроник, фейк дистроник, жалпы алдыңғы бампердің стилі Г63-ке келтірілген. Интерколердің имитациясы үшін артында қосымша тор салыныпты. Қытайлық ДХО және радиатор торы. Құқтыңыздар ма? Понт, ақшадан қымбат деген осы екен ғой. Менің бір танысым бар. Үш есікті Гелендвагенмен пантоваться етті. Суретке түскен кезде тек қана алдынан былай. Ел жұрт көрмесін деп. Жалпы ескі буын Гелендвагенге біз Дубайда шолу түсіргенбіз. Көрмегендер болса, мінекей сілтемесін қалдырам. Астында да бар. Эх, ұқтыңыздар ғой, қаншалықты Гелендваген модель ретінде иерархияда жоғарылап, культ дәрежесіне жеткенін. Үй даусынан сол. 500 жылқы, 700 ньютон-метр момент, 5 G-Tronic автоматы. Гелик қанша жыл өтсе де харизмасын жоғалтпайтын автомобиль ғой. Рамалы жол талғамайтын 4 бұрыш көлікке үйір-үйір жылқысы бар компрессорлы қозғалтқыш не керек? Керек. Өйткені Mercedes G55 үйлеспейтін қарама-қайшылықтардың тоғысуы. Көрермендерінің арасында геликке қызығатындар көп, бірақ реали сатып алғысы келетіндер аз. Өйткені 15-16 миллионға қазіргі таңда Кореядан мықты машинаға тапсырыс беріп алдыртуға болады. Осы тұрғыда Корея Тулпар компаниясын жарнамалағым келіп тұр. Бұл жігіттер 2018 бен 2022 жылдар аралығында 5000-ға жуық машина кіргізді. Рекорд. Сіздер білесіздер ме? Кореядан Қазақстанға жеткізілген көліктердің 70%-ын Корея Тулпар алып келген. Бұл логистикалық компания. Олар тапсырыс берілген машинаны Қазақстанға жеткіземіз деп кепілдік береді. Мінекей нөмірі сипаттамада инстаграмына сілтеме тұр. V8 компрессор емес, бұл V8 компрессо. Орнынан жұлқып жылдамдық алуы сұмдық, алайда бұрылыста тұрғын үй кешен сияқты икемсіз, ебедейсіз. Неге екенін түсіндірем, өйткені бұның шанағы рамаға қондырылған, алдымен артында мост балкалары. Дөңгелек механизмі архаикалы. Құдайға шүкір тежеуші жақсы. Егер гелин бағынбай жатса, тормоз басып үлгеріңіз. Айтпақшы, колодкасы әшейін шығым материалы, ар кетсе 15 ақ мыңға шыдайды. Жынға тиіп көліктің есігін қатты жабатындар бар ғой. Олар тәрбие көрмеген, үйінде есік жоқ, немесе гелик мінген. Ортада әдеттегіде ешкім қолданбайтын дөңгелек аралық және осьаралық дифференциалды бұғаттау жүйесінің батырмалары. Қараңыздар, телефон қоятын орында жоқ. Мұның барлығын Mercedes сеткалармен компенсациялады. Ал мынау не? Лилипуттарға арналған баскетбол сақинасы ма? Телефонды бардачокқа салайын деген, машар кезде тұтқасы қолында қалды. Я досым, жаңа гелик әлде қайда комфортты екен. Мен салыстыра алам. Ода заманауи қауіпсіздік системалары, 12:3-дюймдық 2 монитор, бірақ сенсорсыз. Ал W463-ші жарты ғасыр бұрын әзірленгендіктен комфорттың иісі де шықпайды. Газ бен тежеуіш педалі солға ығыстырылған, отырыс қалпы ыңғайсыз, табуреткадағы сияқты. Жалпы ескі геліктің иесіне жаным ашиды. Жақсы жағдайда сақтау үшін ай сайын салық ретінде 1000-2000 долларды аңғалдатады. Салық демекші 300 мыңнан асады. Бензин жейтін айтсайшы 30 литрге жуық. Ой, сұмдық ай. Аспасына әңгіме жоқ, өте шыдамды. Амбыр гүмбірі шыққан жолды одан сайын тоздырып тастауға дайын. Ескі гелик алатын болсаң, сайлин блоктарын тексер, 10 мың шақырым сайын кардан білігін шприцтап тұру керек. Бұның бәрі қойына, қазір 4 бұрыш капоттың астындағы ең маңызды нәрсеге назар аударамыз. Кезінде 150 мың доллар тұрған автомобильдің мотор қақпағын қара, тіреуші бір жағында ғана. Не мынау? M113 деген индексі бар компрессорлы агрегат баяғыда E55 AMG, SL55 AMG сияқты 2000-ші жылдардың супер автомобильдерінде орнатылған.
Мотор жетекті үдеткішпен жабдықталған. Жылқыларының саны машина сатылған нарыққа байланысты 476-дан 507-ге дейін. Моменті 700 ньютон-метр. M113-тің басты проблемасы май шығыны. Жағармай әр тесігінен атқылап иесінің зайбалын шығарады. Бірақ сонда да өткен буын гелик үшін бұл ең мықты мотор, басқаларын ашар. Дұрыс гелин 5 есікті болады және бензинді AMG мотормен. Екіншіден ақыратын компрессорлы мотормен ғана ол құтырған бағасын ақтайды. Бағасы демекші, бірталай жүріп тастаған AMG G-класс қанша тұрады? Колеса KZ мобильді қосымшасын ашып, 2005 жылғысын қарап ем, орташа бағасы 16 миллион теңге. 17 жыл жүрген машина 16 миллионға ибай әкең ауды сүгейін. Сіздерге комфорт, қауіпсіздік деген сөздер жақсы таныс. Заманауи машиналар сондай. Бұның гелікке дым қатысы жоқ. Геленваген басқару кәдімгі жұмыс сияқты. Салмағы бар рөлмен алысасың, бұрылуы қиын және музыканы бақытып қойсаң, ешкімді қақып кетпейінші деп алыңдап отырсың үнемі былай. Рамасы да, шанағы да гүл-гүл жайнап, әдемі шірейді. Артқы есіктің төменгі тұсы, барлық есіктердің топсалары, алдыңғы әйнектің жиектері. Потенциалды коррозия ошақтары да бар. Артқы терезенің төменгі тұсы қауіпті аймақ ретінде есептеледі. Мына жердегі герметик уақыт өте келе шытынайтта ылғал ішінен шіртеді. Ойбай, артқы жағында да бүтін жер жоқ. Мынаның иесіне жаным ашып кетті. Зауыттан мына жерде 5-ші дөңгелек орнатылатын. ТМД мемлекеттерінде мынандай мода пайда болды. Гелик сатып алсаң, оны алып тастауың керек. Не болды мынаған? Гелик деген Мерседес маркетологтарының триумфы. Олар әскери көлік есігінің ашылып жабылуын мақтанышқа айналдырды. Тіпті центр құлып дыбысы аңызға айналған. Калаштың затвор сияқты. Осы дыбысты олар тіпті жарнамада қолданды. Екінші қатарда орнас, бірақ жүргізуші мен жолаушыдан бір бас жоғары отырасың. Сонда да төбеге басың тимейді, каска киіп алуға болады. Ал дізеңіз мына кеңірдекке тақалады. Зато геліктің иесінде барлық сұраққа бірақ жауап. Неге машинаң тақтайдай қатаң десе гелік қо дейсің? Неге ішінде орнас тар қо десе гелік қо дейсің? Вау, жынды жүреткен басшы десе гелік қо дейсің? Есалан компрессор, әскери оффроудтық жүріс, суперкардың жылдамдық потенциалы және ерекше дизайн модельді абсурдқа айналдырды. G55 ала сұра көлденің өткенде артынан қарамайтындар кемдеген. 10-15-20 жылдық премиум ақшаның соры. Тағы айталайым, гелик күнделікті тіршілікке негізгі автомобиль ретінде жарамсыз. Ақшаң тасып жатса, екінші, үшінші көлік ретінде вариант. Геленваген 70-ші жылдардың орта шенінде Daimler Benz және австриялық Puch инженерлерінің еңбегі арқасында дүниеге келді. Тапсырыс берген ирандық шах Мухаммед Реза Пехлеви. Ол өзінің кедендік қызметін биік клиренсі бар жол талғамайтын озық технологиялы көліктермен қамтамасыз етейін деді. Ақыры не? 78-ші жылы жаңа билік келіп, 79-да шах өзінің жеке самолетіна мініп, отбасы мүшелерімен шетелге қашты. Ал гелин бүкіл әлемге ұнады. Осы түрімен 2018 жылға дейін өмірін жалғастырды. Әрине, модернизация, жаңартулар болды, бірақ сырты айтарлықтай өзгермеді. Рестайлинг терминін гелікке қатысты қолдану орынсыз. Өйткені стилді өзгерту мүмкін емес. Геліктің формасы Египет пирамидасы немесе көшпенділердің киіз үйі секілді мәңгілікке сақталған. Ежелгі грек мифологиясында қыздар гелікке мінген жігіттер жақсы көреді деп айтылған. Расында олай емес. Есі дұрыс қыз бұндай машинадан аулақ жүреді. Үйткені есі атморозық болуы мүмкін. Бір жақ қалып кетеді, неғып тастайды. Сондықтан максимум бұның салонында гейпати ғой. Ары кетсе. Геліктің иелері ренжімеңдер. Қалжың деп қабылдай сал. Дыбысы үшін педальмен жиі ойнағын келеді. Гелиннің ақырған даусында қаһар бар. Ақша, жетістік, статус. Гелик өмірде түк бітірмеген есін басқаға сыйлата білетін автомобиль. Қа
компрессордың дыбысын қалай сипаттасам? Америкалық 8 цилиндрді аламыз, тұз бен бұрыш қосу керек, араластырып қайнатамыз, дроссельді сәл ашқанда ақырған дыбыс шығады. Бұл нағыз қояншық. Лис Холм үдеткіші алдамайды. Моментте атқылауы мұржасынан зәре шұратын дыбыс шығарады. Геренваген осылай ақырын келе жатса да маңайына захар шашады. Агрессия, агрессия. Үнемі біреуді жазалағың келеді, өйткені сатып алған кезде өз-өзіңді жазалап тастағансың. Малевич квадраты деген әйгілі картина туралы естіп пе едіңіздер? G-класс тура сол сияқты түсінікті өнер туындысы. Төрт бұрыш және қара. Толық жетек, рамалы конструкция және биік клиренс Алатау бөктеріне барып селфи жасауға мүмкіндік береді. Бензинге ақшаң жетсе. Келесі көріскенше арнаға жазып лайк басыңыздар, чаттарда видеоны таратыңыздар. Солай. Шампанс, талант бар.